Армысыз телекөрермен, ауылдағы артақты ағайын, қаладағы қадірлі қауым. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы тікелей эфирін бастайды. Бүгін 7 сәуір байырғы қазақ күнтізбесінен келе жатқан 5 қонақтың да салқыны сезіле бастағандай. Табиғаттың бұл құбылысы біз үшін тосын жай демес, халқымыз ежелден ақ сәуірдің 8 мен 18 аралығында суық тиюдің алдын алса керек. Ендеше жылы киініп жүруді ұмытпаңыздар, қымбатты көрермен. Жанымызды әуелі жақсы әуенмен жылтып алайық, кейін міндетті түрде қауышатын боламыз.
экран алдына жаңадан жайғасқан көрермендерге қайырлы күн дейміз. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы. Елдегі ортақ тәртіпке бағынып, карантин ережесін сақтап отырған жандар дәл қазір біздің арнамен бірге деп сенейік. Үйде болыңыз деген үндеуден кейін бәріміз отбасы ошақ қасындамыз. Дегенмен дәл бүгін барлық сақтық шараларын орындап, күн шуақтың орындығына жайғастым. Біздің ұжым қашықтан жұмыс жасауды қолға алды, қымбатты көрермен. Әрі айта кететін жайт, бүгін дүниежүзілік денсаулық күні. 1948 жылдың дәл осы 7 сәуір күні дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының жарғысы қабылданған екен. Бірінші байлық біздің саулығымыз әрине. Қазіргі кезеңде де осы құндылығымызды қорғау үшін барша адамзат баласы үйінде сақтық шараларын сақтауда. Тақырып бағасты бөлсетін ойларыңыз болса, байланыс нөміріміз қоңырау қабылдауға дайын, және WhatsApp желісі жұмысын жасауда, қымбатты көрермен. Ал қазір әлемнің мәнін, шаңырақтың сәнін келтіріп жүрген жандар жайында бейне жазба көріп алайық. Арнамен бірге болыңыздар. Жалғасқан қызылым, тұнықта шүлдейді, аңсайды күн жылуын. Тәңірдің рахымын, жасаған адам ата, хауаларың сыйы. Құрбағыма сыйлаған қалғышын мейірім. Отбасына білеген, барын тәтте елім. Сүйген жарына адам, ортаймасын сезімін, қиындыққа төземін. Білбей құлпырға. Пайғамбарларды ардақты ана туған. Аяласын деп жаратқан қызған аны, өмірнен кен жалған кімдерден ызғалады. Үркен бола шағана, сондықтан ей жігіттер, сыйландар қыз баланы. Күнде құлдарған, күндер алған, ұрпақтан ұрпақтан алған. Әлемде бәрі сұлу әйелді, бақыт. Хабарымыз жалғастырамыз, қымбатты көрермен. Я жанияның жылуы сөзсіз әйел жаратылысында. Бүгінде отбасы мүшелерінің бабын тауып, асын пісіріп, бәріне үлгеріп жүрген дәл осы нәзік жандылар. Осы орайда біздің өңірде де пысық келіншектердің көптігін айта кеткім келеді. Шаруаны дөңгелетіп, әрі соны таспаға түсіріп, әлеуметтік желіде белсенді болатын аруларға кейде таңғаласың. Қалай үлгеруге болады өзі? Дәл қазір назарға ұсынатын видео авторы карантин кезінде ең бастысы үй тазалығы деп есептейді екен. Бала тәрбиесінде қалыс қалмау керек деп санайды. Көрейікші. Шағым қолымын балдан тәтті шырым, қандай тәтті қылығым, бала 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 бан. Айналайын тіліңнен, айналайын түріңнен, қолдыраңдап жүгірген бала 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 бан. Атасының бозығы, әжесінің бозығы, біздің үйдің қылығы.
жаным көкем, жаным көкем, бала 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 бала. Шандар болып өтейік біз күндік өмірде. Көңілің кең диапазонындай фарта пианоның өнін көрген дауысындай көне қара домбыраны. Тәнің күнге күйген бояуындай қоңыр гитараның жүз қырық аспабым қырық китабағы. Жалғастырамыз қадірлі көрермен, тәңір тарту еткен тәуліктің 100% үйде өтсе, адамзат баласының жанары теледидарда болатындығы анық. Дәл қазір біздің WhatsApp желісіне хаттар келіп жатыр, солардың бірнешеуімен сіздерді таныстырып өтейін. Көрерменіміз Жаңақала ауданынан жолдапты, сәлеметсіздер ме, карантин уақыты әрине қиындау дегенмен отбасымызбен үйде отырмыз, балаларымызбен бірге ұлттық ойындарды да ойнап қоямыз. Хан талапай ойынын айта кетуге болады. Бұл ойынның ерекшелігі денсаулыққа пайдасы да бар екен. Дене мүшелеріңді қозғап сергіп қаласың. Тоғызқұмалақ ойын үйреніп жатырмыз. Отбасы болып дейді, бәрі жақсы болады деп сенеміз деп өзінің жақсы бір тілегін жолдапты. Бізде желде қоңырау бар екен, қабылдайық. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Қайырлы күн. Алло. Саламатсыздар ма? Құрметті Күншуақ бағдарламасы. Қайырлы күн. Мен осы Орал қаласының тұрғынымын. Сіздің қозғап жатқан тақырыңызға орай, қазіргі Қазақстанда болып жатқан оқиғаларға байланысты біздің ақхалатты абзал жандарға алғыс айтқым келеді. Бәрекелді. Осындай қиын қыстау күнде өздерінің отбасынан жырақта жұмыс жасап, өздерінің өмірлерін қатерге тігіп. Бәрекелді. Расымен де қазіргі таңда ақхалатты абзал жандарымыздың өмірлері шынымен қауіп қатерге тігіп, осы бір дертпен бетпе-бет күресуде. Көрерменімізге алғысымызды білдіреміз. Әттең үзіліп кетті, әйтпесе есімін білер едік. Үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Қымбатты көрермен, біз байланыстамыз үнемі 28-58-69 нөміріне қоңырау шалып, сондай-ақ 8-777-264-15 нөміріне WhatsApp желісіне SMS хат жолдауға мүмкіндік бар. Мен бізге келген хабарламаларды оқи отырайын. Өтінемін, барлығымыз талаптарға салғырт қарамай сақтық шараларын ұстанайық. Өзімізге де, өзгеге де зиян тигізбейікші. Қазір көп адамдар мұның барлығы өтірік деп сенбеуде. Бірақ бұл жала ақылға қонымсыз. Жер бетін басқан 7 миллиард адамның көбі бұл дертке шалдығуда. Ал ол тәртіпке бағынбағанның салдары. Сол себепті үйде отырайық, ешкімге зиян келтірмейік. Барлығы әрине өтпелі. Осы кезеңді бірігіп ортақ іске жұмылдырайық. Себебі біздің күшіміз бірлікте, дейді Орал қаласының тұрғыны Рима Хайдарова есімді біздің көрерменіміз. Бәрекелді, сондай-ақ тағы бір хабарламалар келіп жатыр. Қазіргі қиын сәттің
өзінде қарапайым халыққа тигізген зияннан пайдасы басым деуге болады. Өйткені осы кезге дейін қашан бір отбасы болып ойын ойнап, ас әзірлеп, бірге теледидар қараушы едік десе де ойланып қалатынымыз бар. Ал қазір отбасымызбен біргеміз, үйдеміз, өміріміздің ең қызықты сәттері осы секілді дейді. Біз біргеміз, біз үйдеміз деп көремендеріміз хаттарын жолдауда. Я барша белсенділік танытқан көрермендерімізге алғысымызды білдіреміз. Осы орайда бейнебаянға кезек берейік, кейін міндетті түрде сіздермен кері қауышатын боламын. Арнамен бірге болыңыздар. Неліктен махаббаттың күлі солды, айтылды жүрек жара. Сонға қараматың бұрылып, менен мәңгі түңіліп, кеткеніме пәк сезімдер суына. Ақуым аяулым арманым.
қатарымызға енді ғана қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы тікелей эфирде жұмысын жалғастыруда. Қашықтан сіздер үшін жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Қымбатты көрермен, біздің желіміздің ашық екендігін хабардың басында да айтып өттім. Бізге хабарламаларын жіберіп жатырған көрермендеріміз бар. Ендеше сол жандардың жазғанын сіздерге бір шолып өтейін. Қазіргі күшейтілген карантин кезінде үйде бос отырмай, мысалға аспаптарда ойнап үйренуге болады, өзімде үйреніп жүрмін дейді. Көптеген YouTube арналарындағы арнайы ақысыз тегін курстар бар екендігін айтып кеткім келеді. Шетелдіктерден немесе өзіміздің ұлттық аспаптарды орындауды үйреніп, музыкалық білімімізді арттыруға болады дейді Зарина Рахметова есімді біздің көрерменіміз. Елімізде енгізілген төтенше жағдайды естіген кезде елең болғанымыз рас. Осындай қысылтаяң шақта қара басының қамын күйттемей, адам денсаулығын арашалап жүрген ақалатты абзал жандардың ерлігін айтпасақ та түсінікті. Олар балаларынан ажырап жұмыста жүруге мәжбүр. Ұғынған адамға бұдан артық не керек? Менің де әпкем қазір күшейтілген режимде жұмыс істеуде. Балаларын әзірге мен бағысып жатырмын. Тезірек барлығы бітсе екен. Қайтадан сол бейқам шақтарға оралсақ екен. Балтырым ауырып бауырымыз сыздаса да жүгінетін дәрігерлер отбасы ошақ қасымен аман есен жолықсын. Төтенше жағдай режимі тоқтатылсыншы екен. Айдана есімді біздің көрерменіміз Орал қаласынан осындай бір жүрек жарды өзінің ойын жіберіпті. Көрермендерімізге алғысымызды білдіреміз. Расымен де әркім әртүрлі нәрсемен айналысуда. Мына жерде тағы да хабарлап аламыз келіп жатыр. Дегенмен мен кейінірек оқиын, ал дәл қазір мен сіздерге тағы да айтқым келеді. Әр істің соңында жақсылық жасырылған, қай нәрсенің де қайыры бар деген қазақта жақсы сөз бар. Және бүгінгі тақырыпты да ұмытпай, қымбатты көрермен, денсаулық. Бүгін дүниежүзілік денсаулық күні. Саулығымыз мықты болу үшін әрине иммундық жүйені жақсартуымыз керек. Дәрі дәрмек қабылдап, дәрумендер қабылдауымыз қажет. Және ең бастысы жақсы көңіл күйдің де осыған әсер ететіндігін ұмытпайық. Және ең бастысы біздің жадымызда сақтауымыз тиіс нәрсе ол спортпен шұғылдану. Қазіргі таңда көптеген жұмыс орындары, мекемелер, оқушыларымыз, жаңағы кішкентай бүлдіршіндеріміз барлығы қашықтан өзінің жұмысын жалғастырып жатыр. Осы орайда енді шын шабыт иесіне ешқандай карантин кедергі емес екендігін спортшыларымыздан аңғаруға болады. Осы сәттерден сіздерге бір үзінді жолдайын қарайық.
Жанға дауа, қолға күш, спорт болсын серігін. Хабарымызды жалғастырамыз, қымбатты көрермен. Расменде қайталуға болатын жаттығулар екен, өте оңай. Үйде 24 сағаттың басым бөлігін спортпен шұғылдансақ, әрине денсаулығымыздың жақсы болатындығы хақ. Бізге келіп түскен хабарламалары бар. Оқи отырайын, қазіргі кезде уақытымды тиімді қолданып отырмын. Онлайн ағылшын тілінен сабақ алып жатырмын. Сіздерге де айтарым, шет тілдерін үйренсеңіздер, өздеріңізге пайдасы болашақта тиеді дейді. Бәрекелді. Сәлеметсіз бе, күн шуақ бағдарламасы өз өміріне қауіп төнгеніне қарамастан күні-түні еңбек етіп жүрген дәрігерлерге мың алғыс. Еңбектері ақталып, алғыс ала берсін. Денсаулық күні құтты болсын. Үміт Дәуқара Орал қаласының тұрғыны дейді. Сондай-ақ, елдегі қауіпті жағдайға қарамастан, өз отбасынан жырақта жүрген ақхалатты абзалдарға алғысымызды білдіреміз. Елімізде болып жатқан жағдай тезірек бұрынғы қалыпқа түссе екен. Отбасымызбен, достарымызбен емін-еркін таза ауада жүріп, қаламыздың көрікті жерлерін аралап, қуанышты күнімізге тезірек жетсек екен, дейді біздің Сәуле есімді көрерменіміз. Расменде, даланы аңсайтындығымыз анық. Дегенмен, хабарымның басты айтып кеткендей, әр істің артында жақсылық жасылған қымбатты көрермен, біз оның пайдасын, ұтымды тұсын табу білу керек. Біз дәл қазіргі таңда отбасы мүшелері үйде көптен айталмай жүрген сырымызбен бөлісіп, жақсы сөздер айтып, бала тәрбиесіне көбірек көңіл бөлсек, бізден жақсы ата-ана болмайды. Сонымен қатар ата-әжелерге де, балаларға да осы уақытты өте тиімді қолдануға болады. Келіп түскен тағы бір хабарламамыз бар. Сәлеметсіз бе, қайырлы күн, менің есімім Гүлдана. Әсіресе көктемде адамның ағзасы әлсіреп, иммундық жүйесі түсіп кетеді. Осы уақытта мен өзімнің денсаулығыма көптеген көңіл аударып, көптеген нәрселерді қолданамын. Әсіресе қыздарға шаш күтімін, бет күтімі туралы ғаламтордан ізденіп, өзіне қарауға кеңес беремін, дейді. Ақжайық телеарнасы сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Еліміз тыныш, қазіргі індеттен тез шығып, барша қазақ халқы бұрынғыша жұмыстарын жасап, балаларымыз ойнауға, далаға шықсын деп тілеймін, дейді. Сонда яқ қайырлы күн, қазір еліміздегі ахуалға байланысты карантинге қарамай денсаулығымызды жақсартып, үйдегі жағдайда спортпен шұғылдану керек, міне керемет. Бірінші байлық денсаулық демекші, деніміз сау, жұртымыз аман болсын. Алматы қаласынан жазып отырмын, есімім Әділбек, дейді. Біз көремендерімізге алғысымызды білдіреміз. Егер бізді тұрақты көріп отырған көрермендеріміз болса, жаңа ғана үй жағдайында өзінің жұмысын тоқтатпай спортпен шұғылданып жатқан жандарға куә болды. Осы бір шабыттың тағы бір иелері олар өнер адамдары. Осы орайда елімізде карантин енгізілгелі көптеген жұмыс орындары қашықтан өзінің ісін жалғастыруға көшті. Осы бір шабыт иелері де өнер адамдары, яғни қолына аспабын алып, жүрегіне жақсы жырларды арнап, қалың жұртты әдемі күйге бөлуде. Сіздерге дәл қазір облысымыздағы жастар мәдениет үйінің өнерпаздарының бейне жазбасын бірге көруді ұсынамын. Сырым алғаш маған.
жас күнімді сен нұрлап алып кетпеші жастығымда сен қол жетпейтін торатым сағымдансың жолдардан жүріп өткен әнім қалсам сен қол жетпейтін торатым сағымдансың жолдардан жүріп өткен әнім қалсам жолдардан жүріп өткен әнім қалсам Баяу әуенді тыңдап, құрметті көрермен, ойыма не оралды десеңізші. Қазіргі таңда күнделікті тіршілікте адамның ойына нелер келіп, нелер кетпейді. Қазіргі таңда халқымыздың көңілі алаң болып отырғандығы анық, ертеңгі күнге нұрлы үмітпен қарап жақсылық күтіп отырып. Осы орайда, хабарымның ортасында айтып кеткендей жақсы көңілкей біздің денсаулығымызға зор әсерін пайдасын тигізеді. Жалпы ойлау қабілеті адамның басындағы сан мың алуан ойлар оның денсаулығына қаншалықты әсер етеді. Осыны біз Жаңылсын Досқалиева есімді психологтан білейікші. Түп сананың адам ағзасына қаншалықты әсері бар екен. Келесі бейне жазбаға назарымызды бұрайық. Саламатсыздар ма? Қазіргі таңда біздің дәрігерлер айтып жатады, адамның дені толыққанды сау болу үшін дұрыс тамақтану керек, жаттығу жасауы тиіс, гигиенаны сақтау керек, тағы басқа түрлі кеңестер айтып жатады. Әлбетте, бұл дұрыс дегенмен де адамның дені толыққанды сау болу үшін ең бірінші адамның психологиялық денсаулығы мықты болуы керек. Ал психологиялық денсаулық дегеніміз ол адамның жан дүниесінің саулығы. Адамның жан дүниесінің саулығы, яғни адам күйзеліске түскен жағдайда бұзылысқа түседі екен. Ауруға ұшырайды екен. Яғни күйзеліс дегеніміз арнайы біздер шалдығып ауыратын ауру емес, немесе бірден келіп шығатын вирус емес. Күйзеліс дегеніміз біздің айналамыздағы әрбір болып жатырған мәселелерді біздің қабылдауымызға байланысты туындайтын нәрсе. Мысалы, біз оны ашумен, үреймен, қорқынышпен, паникамен қабылдасақ, онда бұл күйзеліске түсеміз. Немесе біз оны керісінше жай ғана сынақ, немесе енді қайталамау үшін беріліп отырған сабақ деп қабылдайтын болсақ, онда ол адам күйзеліске түспейді. Сонымен қатар күйзеліске ұшыраған адамның ең бірінші жүйке жүйесінде бұзылыстар пайда болады. Яғни адамның қан қысымында өзгеріс, көтерілуі, немесе қан қысымының түсуі, қан айналымына тигізер әсері өте зор. Сонымен қатар адамның жүрегінің соғысына, жүрек ауруына да әкеп шалдығады. Сондықтан біздер қандай жағдай болса да, айналамызда не болып жатса да, біздер оның дұрыс жағын, жақсы оймен қабылдауымыз керек. Мысалы, қазір болып жатырған жағдайды алайық. Егер біз қойылған талаптарды сақтайтын болсақ, сол талаптарды да толық орындайтын болсақ, яғни үйде болатын болсақ, ешқандай вирус бізді іздеп үйге келмейді. Біздер әрбір нәрсені тек қана дұрыс жағын көре білуіміз керек, жақсы ойлай алуымыз керек. Мысалы, біз айттық, менде уақыт жоқ. Енді қазір бізде беріліп отырған жақсы мүмкіндік, яғни отбасымызбен бірге болуға, бала шағамыздың жанында болуға, олардың тәртібімен, тәрбиесімен айналысуға беріліп отырған жақсы мүмкіндік. Ендеше бізде уақыт көп. Сондықтан біздер әрбір нәрсені тек жақсы ой ойлап, жақсы сезімге ғана берілетін болсақ, еш нәрсені жаман жағын бірінші ойламай, тек жақсылықты ғана ойлайтын болсақ, онда біздің психологиялық денсаулығымызда, біздің физиологиялық денсаулығымызда мықты болмақ. Қымбатты көрермен, расымен де ойға шомылып кеттік. Осы орайда мына бір сөз еске түседі. Көзім сау болсын десең, жақсы нәрселерді көр. Егер де өмірім жақсы бағытқа бұрылсын десең, жақсы нәрселерді ауыздан шығару керек. Сондай-ақ, санамызды жақсы ойлармен қоршасақ, қолымыздан бар жақсылықты адамдарға жасай алсақ, міне адамның дені толыққанды сау болады. Бұл орайда психологымыз сананың саулығын да алға тартып тұр. Алғысымызды білдіреміз, бізде хабарлама бар.
сәлеметсіздер ме, күн шуақ бағдарламасының ұжымы. Елімізде болып жатырған қиын жағдайға қарамастан халықтың көңілін тауып, танымсыз ізденісте жүрген журналистер қауымына алғысымыз шексіз. Әр істің қайыры бар, осы карантинде біраз дүниенің бағасын сүндіргендей дейді. Отбасы жылуы, ошақтың күнде қайнауы, бала тәрбиесі сияқты міндеттерімізді жұмыс деп ысырып қойып едік. Енді жұмысты кейінге ысырып, әйелдік міндеттің бірінші орында екенін түсінген деймін. Көпшілік әйел адамдар тамақ пісіріп, тігінмен айналысып жатырғандығы көңіл қуантады. Бұл аты жаман індет тезірек кетіп, игі бастамаларымызға жол бастайық. Жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Рабина есімді біздің қала тұрғынымыз осындай жақсы сәлемдемесін жолдап жатыр. Барша көрермендерге алғысымызды білдіреміз, қымбатты көрермен, біз сіздермен бармыз. Осы орайда әдемі әуен тыңдап алайықшы. Күндегі айым дейін сені, көкшедегі қайын дейін сені, көздің ұшып жырақта жүрсең. Шамшырағым күнім дейін сені, әнші бағым гүлім дейін сені, өзіңмен бір жұмаққа кірсем. Келші бағыма әлде қайда ұшпай, келші жаным қоншы қолыма, арман аппақ құстай, қоншы жаным келші бағыма, қоншы қолыма, келші жаныма. Келші жаныма,
Бұл Ақжайық арнасында ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламасы қымбатты көрермен тікелей эфирдеміз. Хабарымыз басталғалы бері көптеген көрермендеріміз өздерінің жақсы тілектерін жолдап ойларын бөлісу үстінде. Бірнешеу қалды, оларды тастамай оқып кетейін. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Бір күніміз бір күнге ұқсамасын. Әр түрлі нәрселерді күнде үйренейік, білімімізді толықтырайық дейді. Мәселен, мен анамнан көптеген тағамның түрлерін үйреніп жатырмын деп біздің бүлдіршініміз жолдапты. Сондай-ақ, саулығымыз мықты болсын, қуатымыз көп болсын. Қазақ елі небір қиындықтарды бастан кешірген, жеңген, бұны да еңсереміз, тезірек сіздің эфирде қонақта болуға жазсын дейді біздің көрермендеріміздің бірі. Сондай-ақ, қайырлы күн, күн шуақ бағдарламасы, бүгінгі тікелей эфирді көріп қуанып отырмыз. Осындай сын сағатта сіздер де ақалатты абзал жандар секілді өмірлеріңізді қатерге тігіп, журналистер қауымы көптеген шаруаларды атқарып жүр. Еңбектері еленіп, тек халыққа қалаулы болсын. Сәттіліктер тілейміз, отбасыларыңыз аман болсын деп, бізге де жақсы тілегін жылап жатқан көрермендеріміз бар. Біздің де сіздерге айтарымыз әлі де көп. Сіздерді жақсы көреміз. Осылайша бүгінгі ақпараттық сазды күн шуақ бағдарламамызды аяқтаймыз. Қашықтан жұмысын бүгінге тәмамдайды біздің хабарымыз. Әр істе бір қайыр бар екен, естен шығармайық, саулығымызды сақтайық, үйде болайық, аман сау болыңыздар.